Еліміздегі барлық ауыл мектебіне жылдамдығы жоғары интернетті қол жетінде ету мәселесін шешу аса маңызды. Бұл үкіметтің алдындағы шұғыл міндет. Ең алдымен 2027 жылға дейін интернет желісі әлі тартылмаған мектептердің бәрін жылдамдығы жоғары интернетке қосу қажет. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Қазақстанда 5000-нан астам ауыл мектебі бар. Осы мектептердің 65%-ында интернет жылдамдығы белгіленген талаптарға сай. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің мәліметі бойынша. 2027 жылға қарай елдегі барлық мектеп жылдам интернетпен қамтылуы тиіс. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы. Digital мектеп арнайы жобасы осы істің орындалу барысын тексереді. Ол үшін біз Ұлытау өңіріне ат басын бұрамыз. Бұл Ұлытау өңіріне қарасты Талап ауылы орталық қала Жезқазғаннан небәрі 20 шақырым жерде орналасқан. Елді мекенде қазақ, орыс, класс аралас жалғыз ғана мектеп бар. Бүгін біз сол мектептің тыныс-тіршілігімен танысамыз. Бұл мектептің алғашқы түлектері қазір 45 жаста десем, сенесіз бе? Салынғанына жарты ғасыр жуықтаған білім ұясы талай оқиғаның куәгеріндей. 95 оқушы шәкірт білім алуда бүгінгі күнде. Иә, шалыс естімедіңіз. Әу баста 392 балаға арналып салынған білім ұясында бүгінде небәрі 95 оқушы тәлім алып жүр. Былтырғы жылы оқу бітірген 9-шы және 11-ші сыныптың оқушылары 100% бізде грант иегерлері атанды. Өте қуанышты, үлкен жетістік деп ойлаймыз. Мектебіміздің техникалық материалдық жағдайы бүгінгі таңда жақсы деп айтуға болады. Мына қала деңгейімен салыстырғанда кем емес бізде. Былтырғы оқу жылында бізде биология кабинеті арнайы, химия кабинеті, психология кабинеті арнайы жабдықталды. Және де бізде спорт инвентарь дейміз ғой. Толығымен үлкен сумаға жабдықталды. Жеткілікті былтырғы оқу жылында. Биылғы оқу жылында арнайы STEM кабинеті. Бұл STEM кабинетінде бүкіл пәндердің жиынтығы мұғалімдердің жағдайы жасалған. Химия, биология, басқа пәндерде осы STEM кабинетінде оқуға болады. 2019-да шыққан бұл оригинал 3D принтер. Бұдан кішкентай өнімдер, брошка, жаңағы нелер, кілтке тағатын, брошкалар, сосын ойыншықтар, куклалар сондай жасауға болады. Өзінің жылқысы бар, сумен бірыңғай сумен жұмыс істеуге болады. Мынаумен үлкен заттар ылғи жаңағы ыдыстар, контейнерлер салатын. Сосын конструктор, мынандай конструкторлар мысалы жетпей қалса, осымен шығарып алуымызға болады. Бұны мұғалім тақырыптар, көптеген тақырыптардан бері түсіндірген. Мысалы, түстерді ажырататын. Бұл роботпен арнайы заттасуға бола ма? Әлі жасалынып отыр, бірақ сондай мақсат менде. Мына ішіндегі бағдарламасын өзің орнаттың ба? Жасадың ба өзің? Жоқ, мұғалім бізге көмектесті, сосын барлығын түсіндіргенін соң жасадық. Дәл қазір информатика кабинетіндегі интернеттің жылдамдығын тексереміз. Ол үшін әдеттегідей мобильді қосымша арқылы білеміз. Өте баяу екен, 6% ғана көрсетіп тұр. Бұл жердегі интернеттің жұмыс істеуі өте баяу болып тұр. Қазіргі кезде бізде мектептің ауласында сыртта ауылдың септик дейміз ғой. Септик кәріз құбырын жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соған байланысты жаңа интернетімізге де бір ақау келіп тұр. Өйткені ана қызған кезде шамалы үзіп кетіп, содан біз 165-ге заявка беріп тапсырыс бердік. Келіп мәселені неше уақытта шешіп береді? Қанша уақыт аралығында? Бір күнде келеді. Екі модем бар. Біреу мен өз кабинетімде тұр, сосын екінші информатика кабинетінде тұр. Мектептің жаны мұғалім. Бұл білім ұясында 28 ұстаз жас ұрпақтың санасына сәуле құйып жүр. Қазіргі кезде электронды журналды қолданады, иә, мұғалімдердің көпшілігі бұрынғыдай қағаз журналды мүлде қолданбаймыз. Енді электронды журналдың нендей артықшылықтары бар, жалпы электронды журналмен жұмыс істеу тиімді ме?
Я электронды журнал мен жұмыс істеу өте тиімді. Бағаларды қойған кезде де журналға оқушылардың бұрын ат жүндерін жазып, күнін жазып, барлығын дайындайтын болса, бұл программада бізде барлығы дайын. Бағалау кезінде тек қана компьютер арқылы, немесе ноутбук арқылы ғана емес, мобильді смартфондар арқылы да бағалауға болады. Дамыған заман болғандықтан бізде қазір компьютерный техникалар, смартфондар барлығы қол астында. Кез келген уақытта ата-аналар өздерінің балаларының қаншалықты баға алып жүргенін күнделікті бақылап, бақылауда ұстай алады. Бұл платформа іркілісі жұмыс істеуі үшін бір ғана дүние керек, ол интернет сапасының жақсы болуы. Ал дәл осы кабинетте интернеттің сапасы қаншалықты жақсы? Бізде интернеттің жылдамдығы жалпы берілген 8 мегабит секундына. Бұл жерде интернет жақсы ұстап тұр, мені көріп тұрғандай. Неденді мектеп өміріміздің іс-шаралар ғой, тыныс-тіршілік осы жерде қойып қоямыз, балалар өзі әрбір іс-шараларды жаңартып отырады. Бекітілген нормасы бар. Егер мектепте 81 баладан жоғары болса, ол мектеп ары қарай қызметін жалпы білім беретін мектебіне жалғастыра береді. Соңғы 3 жылда біз оны да салыстырдық. Ол 3 жылда ондай төмендеп жатқан жоқ. Сондықтан қазіргі күні облыс болып ашылуы да ол жерде халықтың тұрақтануына ықпал етеді деп ойлаймын. Сондай-ақ мен дене шынықтыру және спорт басқармасымен өткенде бір сөйлескен уақытта ол жерде спорттық алаң салынбақшы, сондай мәселелер ол жерде халықтың сол жерде тұруына ықпал етеді деп ойлаймын. Сондықтан ол мектепті жауып тастауға ешқандай қауіп жоқ. Шығармашыл оқушы мұғалімнің ізденісімен еңбегінің жемісі. Бұл еңбек пәнінің мұғалімі Рахим Өндірісұлының басты ұстанымы. Фанераға бірінші шаблоннан жаңағы суреттерін салып аламыз. Сосын мына станокты қосып, ол жүйе арқылы осы фигураларды кесіп шығарамыз. Мынау жаңағы менің мысалы жаңа кескен мына көбелектің суреті. Енді мына қазір біз жерден мына балықтың суретін кесіп сіздерге көрсетемін. Бұл жерде электронды кітапханаға дейін бар. Мәселен, мына жерде қазақ және орыс ақын жазушыларының шығармалары ұсынылған. Біз арнайы кодты сканерлеп, сол шығарманы телефоннан оқи аламыз. Бала тәрбиесіндегі мектептегі музейлердің мәні зор. Жеткіншектер өткеннің өнегесін санасына сіңіре отырып, өз елінің тарихын қадірлеуге үйренеді. Еліміздің 40 жылдығын қарсаңында ашылған болатын, 3 бөлімнен тұрады. Жылда жаңғырығы, мәңгі есімізде мақтан тұтамыз және мектеп тарихы. Ауылымыздың жергілікті өзіміздің Ұлы Отан соғысының ардагерлері және тыл ардагерлері, яғни фотолары осындай орын алған. Енді бүгінгі күнде өкінішке орай бұл кісілердің ешқайсысы өмірде жоқ. Сіңірген еңбегін ұрпақ ешқашан ұмытпасын деген мақсатта осындай музей жасақтаған екен. Мектептегі өрендер шетінен өнерлі. Қасиетті қара домбырада құйқылжыта ән салып күй тартады. Көгерімдерді төл мәдениетімізге етене баулып жүрген Дина апай. Ұлттық құндылықтарды бойына сіңірген ұрпақ ешқашан төп тамырынан ажырамайды дейді ол. Биыл ғана ашылған Еркемай домбырашылар ансамблі бар, жаңа топ. Бұл жерде менде 28 бала қамтылады. Олар енді биыл бірінші жыл өткенде республикалық жаңағы іс-шараға қатысты алғаш рет. Әзірше кішкентай бірінші сынып, екінші сынып және үшінші сынып балалар қамтылған. Мен ғана музыкант, тағы да осы жастар келсе деймін, енді домбырашы, күйші, өзіме көмекте болар еді, әншілер, хореограф керек, бізге балаларға қызығушылық бар, өкінішке орай жастар ауыл жерге келгілері келмейді. Содан кейін жаңағындай сахналық костюмдер болса, әдемі ұлттық аспаптардан көмек болса. Мектептегі қауіпсіздік басты мәселе. Сондықтан өнер білімнен бөлек бас амандығына да білім ұясында баса мән берілген. Мына пандусқа арнайы инвалид кісі келген кезде мына басу нүктесін басады, сол кезде вахтерға сигнал барады, вахтер қарсы алады. Дабыл түймесі қойылған, бұл дабыл түймесі бізге смс арқылы түседі. Ауылдың участковыйына, сосын менің мектеп басшысына түседі. Ең қауіпті экстремизм қарсы арнайы камералар қойылған мен едік, көріңіздер ба? Жиыны қанша камера бар? Жиыны 21 камера бар. Осылай негізгі адам көп шоғырланған жерлерді, актив зал, коридор, спорт зал, шағын орталықтан бір жағдай болған кезде, арнай осы вахтер, несі мінеңді келісіп етінде
мектептің әкімшілігі құрылған осы нөмірлерге. Аты жөні, телефон нөмірі барлығы хаттау отыр. 143 түтіні бар Талап ауылындағы жалғыз білім ұясының бейнесі осы. Мектепке бала толып, тіршілігі үзілмеуін бізде іштей тіледік.